Осы жылды 2021-ді бір сөзбен Қазақстандағы қымбаттау жылы деп атауға толық негіз бар. Себебі ақысын еселеп өсірмеген дүние жоқтың қасы. Осы тұста ұлттық статистика агентінің ақпаратына сүйеніп, құны шарықтаған топ 5 тауардың тізімін атасақ. Бірінші орында тұрғын үй. Үкімет зейнетақы қорындағы ақшаның бір бөлігін қолдануға рұқсат бергені сол екен, пәтер ақысы 11%-ға дейін қымбаттап шыға келді. Екінші орында құрылыс материалдары 10-12%. Мұнда бәрінен де цемент пен арматура шарықтаған. Үшінші азық-түлік. Ресми 7,5%-ға өсті дегенмен, картоп соңғы бір айдың өзінде құнын 69,1%-ға, сәбіз 73,4%-ке, ал қызылша 52%-ға өсіріп жіберді. Төртінші, авиабилет. Мұндағы қымбаттау 8-9%-ға тең. Қазір әуе компаниялар карантиннен кейінгі шығынды толтырудың амалына осылай көшкен. Бесінші, жанар жағармай. Қымбаттау 8-10%. Үкімет мұның себебін бензин бағасы шекаралас мемлекеттердің нарығынан төмен болмауы тиіс деп түсіндіріп отыр.